Грекия астанасында мыңдаған адам наразылық шарасын ұйымдастырды. Жиналған жұрт Европа елдерін Африка мен таяу шығыстан келген мигранттарды қабылдауға шақырып отыр. Ереуілге босқындар да қосылды. Көрші мемлекеттер шекарасын жапқаннан кейін олар еріксіз Эллада еліне қалуға мәжбүр. Айта кеткен жөн, өткен айда Македония мен бірқатар Балқан елдері Сирия, Ирак пен Ауғанстаннан келген азаматтарды ғана қабылдауға әзір екенін жеткізген болатын. Қалғандарын экономикалық мигрант ретінде қарастырып, елге кіргізбеу жөнінде шешім қабылдаған. Осы уақыттан бері Европаға жете алмай әлек болған босқындардың ереуілі тыйылмай келеді.